Атасының сөзі үшін 7 жыл сөйлемеген келін. Келін бір елге жаңадан келген басқа үйдің жас баласы. Тіптен оның жасы ересектеу болса да, ол босағаға аттамағандықтан көңілі бала кейпінде. Сондықтан жаңадан келген отбасы мүшесіне қамқорлықпен қарау, ішке тарту қажеттігін естен шығармау керек. Осыған байланысты мынандай бір әңгіме бар. Бір шаруа жалғыз ұлына өзіне тең бір замандасының қызын айттырып алып береді. Той өткізіліп, отбасы мүшелерінің көңілі жайланып, келін қайынсіңілдерімен араласа бастайды. Оларды өзіне баурап, емін-еркін сөйлесіп, қалжыңдасып отырғанда үйдің сыртына дәрет алып отырған атасы келінінің қатты күлгенін жақтырмай, осыншама саңқылдап қатты күлген қай көрген сіздің баласы екен, депті. Бұл сөз жас келінге өте ауыр тиеді. Сол сағаттан бастап мүлдем сөйлемей қояды. Кешкісін малын қамдап келген күйеуіне де сөйлемейді. Аң-таң болған жұбайы анасына мән-жайды сұрайды. Бұған анасы да таңырқап, келінімен сөйлесуге талпынғанымен нәтижесіз болып шығады. Бұл оқыс жағдай отбасы мүшелеріне төбеден жай түскендей әсер қалдырады. Келінін бақсы балгерлерге апарғанымен де ештеңе шықпайды. Келініміз мылқа болып қалды, ал біздің ұлымызға шүйіркелесіп отыратын жар керек деп, кемпір мен шал ұлына 7 жылдан кейін бір ауылдан қыз айттырып келеді. Жаңа келін арбадан түспей жатып, келіншектің үйін ілгері тігіңдер, көкжименнің үйін кейін тігіңдер деп, отауын тігіп жатқандарға бұйыра сөйлейді. Сонда жігіттің бірінші әйелі тұрып, келін, ай келін, келмей жатып сөзге бақ, мен келгелі 7 жыл сөйлегенім бүгін-ақ депті. Бұны естіген атасы, ойбай балам, ана сампылдаған тоқалыңды құрт, ақ келінімнің садағасы кетсін деп, жаңа келген келінді отауын тіктірместен төркініне апарғызып тастайды. Кейіннен келіннің 7 жыл сөйлемей қойған себебін естігенде, сақалдыдан кеткен ағаттық, сайтанға болар тояттық депті атасы. Міне, бұл атасының аңдамай айтқан сөзінің келінінің жүрегіне қаншалықты ауыр тигенін білдіреді. Сондықтан қазақта атасы келініне ешқашан тік қарап сөйлемеген. Сырттай естіген әңгімеден қорытынды шығарған қазақ келіні инабаттылықты ту еткен. Аталар келініне керекті әңгімесін кемпірі арқылы ғана айтқызған. Бір емес, бірнеше рет келініне ескерту жасай берсе, келіні атасынан көңілі қалады, немесе ашындырып алуы да мүмкін емес па. Сондықтан осы мәселені халықтық педагогиканың басынан қарастырып қойғаны көңілге қона кетеді. Келініммен қалай сөйлесем, атама қалай қарасам деген проблема оңды шешімін әлде қашан тапқан. Келіні де атасына иіліп сәлем салып, одан ешқандай қатты сөз естімеген. Ананы үйт, мынаны бүйт деп өмірі дауыс көтермеген атаға келін тарапынан көрсетілетін құрмет те өз деңгейінде жасалынған. Бұл процесс қазақ қоғамы үшін жат құбылыс емес. Сондықтан игі дәстүрді жаңарту сіз бен біздердің қолымызда. Жақсы келін болу қоғам үшін емес, әркімнің өзі үшін керек. Инабаттылықты, адамгершілікті көріп өскен ұрпақ ертеңгі күні соның жемісін берері анық. Келешекте жақсы ене болудың практикасы жақсы келін болудан өрбіген қазақ әйелінің отбасындағы рөлі осындай. Ал аталарға айтарымыз, келініңді қызыңдай, қызыңды ұлыңдай, ұлыңды жаныңдай көре білсең, еміренген немере, тебірентер шөбере, жанынан жақын жиен сүйетініңіз айдан анық. Авторы Раушан Каршалова.